Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қайырлы кеш, құрметті оқырмандар. Аллахтың қалауымен біздің тәфәккүр подкаст атты жаңа түсірілімге қош келдіңіздер. Бүгін бізде бірінші түсірілім. Менің есімім Бекбанова Сандуғаш Сүндетовна, әйелдер психологы, коуч болып Аллахтың қалауымен қызмет етудемін осы салада. Сіздерге осы бүгінгі айтылған сөздер иншаллах Аллахтың қалауымен бір қайырлы, көркем түрде жақсы ақпараттар, инсайттар болсын деген ниеттемін. Ал бүгін біздің қонақта Камила ханым. Қош келдіңіз, Камила. Енді Камилаға шыны керек, Аллахтың қалауымен ой келді. Осылай бір көптен ойда жүрген ниетім еді, осы подкаст жүргізсем, бір халыққа бір білімдермен бөліссек, оқырмандар шақырсам, арасында осы қонақтар шақырсам, ұстаздар шақырсам деген. Бүгін міне Аллахтың қалауымен реті келіп тұр екен. Ең алғашқы біздің қонағымыз Камила ханым. Камила ханым, қош келдіңіз. Иншаллах, бүгінгі барлық ақпараттар сіз үшін, біз үшін екі дүниеде қайырлы болсын. Ал баршаңызға қайырлы кеш. Шақырғаныңызға көп рахмет. Сәтті өтсін барлығы. Сізге тек сәттілік тілейміз. Амин. Рахмет, Аллах разы болсын. Камила ханым білмейтін оқырмандарым болса, ол кісі өзіңіз қазір таныстырып өтеді. Кәсіпкер, блогер, стоматолог да, мен білуімше. Мен де қатты жақынданмаймын деймін ба? Бұйырса енді қазір танысамыз Аллахтың қалауымен. Жалпы қысқаша айтып өтейін, оқырмандар неге тәфәккүр подкаст деп ойлап қалуы мүмкін. Өйткені тәфәккүр жақында Аллахтың қалауымен Рамазан айында біздің тәфәккүр атты кітабымыз жарық көрген болатын. Тәфәккүр сөзінің мағынасы бұл терең ойға шомылу. Жалпы біз сол негізгі подкасттың ниеті осы исламды жеңіл тілмен түсіндіру, адамдарға пайдалы жағын көрсетуді. Келетін қонақтардың өмірінде болған бір қандай да бір қызық оқиғалар болса, Аллахтың бір үлкен бір мұғжизалары болса, солармен иншаллах бөлісек деген ниет бар. Сіздерді бір Аллахқа жақындататындай, исламды танытатындай мәліметтер болса, біз өте разымыз. Енді сөз кезегін бүгінгі біздің аяулы қонағым Камила ханымға берейік. Өзіңіз туралы толық таныстырып өтсеңіз. Ал мен өзім туралы ақпараттар айта кететін болсам, сүйікті қыз, асыл жар, аяулы ана деген сияқты енді сондай статустарым бар. Енді мамандығыма келетін болсақ, мен врач-стоматолог, Алматы қаласында Асфендияров атындағы университетте 5 жыл оқыдым, одан кейін тұрмыс құрып, жігітім Ақтөбе қаласында Оспанов атындағы универді аяқтады. Сонымен екеуміз 5-ші курста аяқтап тұрмысқа шыққаннан кейін екеуміз де бірге интернатураны Ақтөбе қаласынан аяқтадық. Сөйтіп екеуміздің де мамандығымыз врач-стоматолог деген мамандықпен жұмыс жасаймыз. Яғни бір толқындамыз. Ол енді жаңа негізгі мамандығым. Ал енді блогер, кәсіпкер деп жатсыз ғой. Енді ол Инстаграмда жүргеннен кейін күнделікті өміріңді айтып отырып, өзіңе жаңағы клиент шақырасың, пациент шақырасың деген сияқты. Сондай жаңа жағынан блогер болмасам, атак андай күнделікті тұрмысты, өмірді олай көрсете бермеймін. Кәсібіңізге қолданасыз да? Кәсіпке қолдану, сондай блогермін деп. Машаллах, керемет. Неше балаңыз бар, Камила ханым? Менің 3 балам бар, Аллаға шүкір. Біреуі ұл, одан кейін 2 қыз. Жалпы Камила ханым, енді өзіңізді қарайтын оқырмандар білетін шығар. Жақында бәріміз көріп жатырмыз, Аллахтың қалауымен умраға барып келдіңіз, кіші қажылықты орындап, намазға келіп жатырсыз да. Енді осы туралы бір қысқаша айтып берсеңіз, қалай, қандай әсер болды сізге, не әсер етті осы намаз бастауға, немесе осы Аллахты тануға, бір оның алдында сізде бір ойлар болды ма, терең ойлану, жаңа тәфәккүр деп айтып жатыр ғой. Сонда бір немесе сізді бір мазалап жүрген проблемалар болды ма? Соны бөлісе кетсеңіз, әсеріңіз туралы өзіңіздің. Жалпы енді осы дінге келетін болсақ, біздің үйде постоянно папам Құран оқитын, Құран тұрады, барлық жаңа уағыздардыла, дұғалардыла, барлық үйде айтылып жүрген, ол бала күннен кәдімгі сондай бізде бар да уже, не дейді оны? Қалыптасқан барлығы. Иә. Папам мешітке барса, бұрын кішкентай күнде еріп, қасына барып, тоже бізде 13-ші микрорайонда мешіт болды ол кезде. Розы бір орамал тақып, зер қылып, сонымен барып, кәдімгі сәждеге жығылып, қасына ертіп жүретін сөйтіп. Сол барлығы жалпы бізде ол ішімізде бар да, дүние. Сөйтіп барлығын естіп жүрдік. Енді ол алыс емес біз ол жақтан да.
оқымасақ та киінбесек те жаңағы барлығы жүрегімізде бар, Алланы танып солай өстік. Содан енді тұрмыс құрғаннан кейін жолдасым намаз оқиды, ол оның алдында умраға барып келді, сөйтіп барамыз, апарам сені, апарам деп жүрді. Енді сөйтіп Алланың қалауымен Құдашамның тойында жаңағы лототронда ойнап жатқан кезде ең соңғы умра именно сол менің билетіме түсті. Сөйтіп Алланың өзі шақырды деп сөйтіп қабылдадық, сөйтіп аттандық жолға. Ол жақта да енді бір кішкене сынақтар болды. Үйден кететін кезде де барлығына айтып кеттім, енді кету үшін енді мен орамалда емеспін ғой. Орамалмен кетсем бе, қалай болады деп жақындарым айтады. Неге уайымдайсың? Енді Алматыдан рейс болса, ары қарай Алматыдан Ақта киіп кетесің ғой деп айтып жатыр да киімдер. Мен айтамын, жоқ, Ақтаудан мен бәрі шарш салып жатқан кезде мен киініп кетуім керек шығар деп айтып жатырмын да енді. Өзім ниеттеніп баратқан соң, жаңағы дәретімді алып, тап-таза алып, шашымның барлығын жауып, сөйтіп кетуім керек деп сөйтіп ниеттендім. Оған да сау болсын келіндерім жан-жақтан киімдерін беріп, өздерінің умраға барған киімдерін, ол жақта енді мынандай ременьмен деген сияқты киімдер жоқ қой. Барлығы бос болу керек, кең болу керек. Өздерінің бұрынғы барған киімдерін берді, новыйларын алып берді, орамалдарын барлығын. Келіндерім енді мен хиджабта болғаннан кейін сөйтіп көмектесті маған. Сөйтіп кеттім, Алматыға бардық. Алматыдан, Ақтаудан барлығы күшті болып, керемет болып шығарып салды. Даже ренжіскен адамдарым барлығы бір-бірімен достасып, кәдімгі осы жақтан да пәк болып, андай реніш жоқ, ешкіммен бәрімен дос болып, сөйтіп күшті өзім сондай состояниеде кеттім да. Сөйтіп ата-анам, бауырларым барлығы шығарып салды Ақтаудан, ар жақтан тағы келінім күтіп алды. Содан сөйтіп Алматыда енді уақыт өткіземіз ғой, жаңағы Меккеге дейін өтуге. Сөйткен кезде СМС келеді ғой төлегенге, жолдасыма. Үлкен қажылыққа дайындық басталып кеткен болу керек. Біздер соңғы потокпыз барып жатқан. Ұшпайтын болдыңыздар дейді ғой бізге де. Көзден енді жас кетті. Мен айтамын, енді мына жақта 3 баламды няняға тастадым. Жаңағы ренжіскен адамдармен достастым. Енді былай да, может достаспас па едім, умраға кетпесем де. Вроде барлығы нормально деймін да, ата-анам, бауырларым барлығы кәдімгі ақ жол тілеп, шығарып салып батасын беріп та. Қалайша деп жатырмын ғой, өзім сұрақ қойып жатырмын да, Құдайға сұрақ қойып жатырмын ғой. Өзің реніш болғанда, сол қалайша деп жатырмын да, сұрақ қойып жатырмын просто. Қалайша сен өзің мені ұтқызып, мен сатып алып былай барсам екен да, бір ниетің дұрыс болмады деп айтатын да, енді да, сұрақтар көп қойылды. Сосын ойладым, өзің бір ұтқызып тұрсың. Өзің именно жаңа 300 адамның ішінен мені таңдап тұрсың. Бәрі реттеліп тұрған кезде, уже келіп міне 2-3 сағат қалды дегенде ұшпайсың деп, қалай ол СМС келеді деп та. Қай жерден тағы қате жібердім деп ойланып жатырмын ғой. Сөйтіп жыладық. Сосын төлегенге айтамын, енді бармайтын болсақ ладно, бармаймыз ол туризммен. Жеке өзің самолет жаңа алайық, билет өзімізді, ешқандай турагентствомен емес. Сонымен неде болса границадан өтіп, дальше қандай жолмен болсын, жаяу болса да барамыз деп айттым да. До конца барамыз. До конца деп тұрмын. Сосын ол айтады, Ками, границадан кіргізбейді сені. Гражданство, не өткізбейді деп айтып жатыр да, печать қоймайды деп жатыр да. Потому что үлкен қажылыққа кіріп кетеді адамдар. Кіші қажылықтан үлкен қажылыққа уақыт созып қалып қояды адамдар. Сол үшін кіргізбей жатыр деді ғой. Сосын хорошо дедім, отыр. Сосын қасымда кіші келінім бар, сенбей. Сосын айтамын, сенбей, осыдан мен Қағбаны көретін болсам, басымнан орамалым шешілмейді дедім ана жерде де. Әлі білмеймін, барамыз ба, бармаймыз ба деп те көзіме жас келіп кетті. Содан сөйтіп айтып жатырмын. Сосын әлі мамаларға айтқан жоқпын. Сосын бір кезде айттым, енді бармайтын болдық неде болса деп. Бір жарты сағат па, 1 сағат па өтті арада. Сосын қабылдадыңыз. Уже қабылдадым, болды, бармайтын болсақ, бармайтынбыз, хорошо деп. Енді үйге айту керек қой, сосын бәрі ағайындарды жаңағы жақындарымды айтып жатыр. Басқа елге барып, сол жақта қалып қойып жатқан жоқсың, хорошо, әйтеуір Қазақстанның ішіндесің, ештеңе етпес, бір бұйырған күні барарсың дейді. Бәрін қабылдап, деп отырса, қайтадан СМС келеді ғой төлегенге. Кешірерсіз ұшатын болдық, біз бәрін реттедік. Қалай болса да сізді кіргіземіз дейді ғой, Меккеге. Содан мен айтамын ғой, договорға тұрып алу керек болды ғой, может деп та. Сөзім керек болған ғой, мен келген соң енді шешіп кетем дегенде ой болған жоқ. Бірақ тағып жүрем деген болды да, бірақ прям ауызбен сөйлеп ант беру керек сияқты болды ғой енді деймін да. Нәзір дейді, Аллахтың адамы. Қолым дірілдеп кетті, айтып отырмын. Сол. Сондай история болды енді. Бір Аллахтың бір мұғжизасы болды. Кешеде енді келгеннен кейін барлығы оқырмандар сұрап жатыр ғой. Орамалдасыз ба?
айтыңыз шеш, сосын біреулер шешіңіз, бәрі әртүрлі ой болып жатыр, прям 50-50, прям активно, бәріне қызық сол. А мен үндемей жүрмін, ешкім ештеңе айтпай. Мен қазір иә десем, ол азғырылып шешіп кетуім де мүмкін да, білмеймін ғой ештеңені, бірақ мен сөйтіп уәде беріп қойдым. Хиджаб киейін, ол хиджаб кимейін, бірақ басымнан орамалым шешілмейді деп айттым. Сол сөзімде тұруға тырысамын енді. Сондай қалай мен қасиетті жерге барып тұрып, сөз беріп тұрып. Ең алғаш Мекке Мединаға келген кезде не сезіндіңіз? Ол сезімді бар ғой, өйтіп сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес сияқты. Енді бұрындар барып жүрген адамдарды естіп жүріп қой. Барды, қажы, сөйтіп елестетеміз ғой енді, таза ма, таза болып келді деген сияқтылар, күнәлары кешіріп келді деп. Бірақ барған кездегі сезім вообще ерекше. Ол қазір басқа адамдарға да жетпеуі мүмкін. Оған өзің аяғымен барып көру керек та, ол сезімді чувствовать ету үшін, сезіну үшін. Сол жылап жібердік, жүрегіміз кәдімгі қуанып, барынша күшті болдық. Керемет сезім. Былай қарап отырсақ, бұрынғы Ками мен ол кездегі Ками екі түрлі дейсіз ғой да. Екеуінің сезімі, екеуінің ой өрісі бірден былай айтқан кезде 100% ауысып кетті да. Енді осы барыста жақында достарымызбен отырыста естідік, сол жолдасыңыз айтып отырды, Ками деген кәдімгідей құлшылықтан құлшылық тоқтатпады. Мен енді ойлаған жоқ едім деп та. Енді құлағымыз шалып қалды да, мен енді өздері бүйтіп ортаға отырыста. Мен енді бұл да Аллахтың мейірімі ғой сізге деген. Субханаллах, өте керемет. Енді жалпы Алла тағала туралы біз енді көп адам ойлайды да, исламды қиын дейді да. Өзіңіз білесіз, қазір орамалға келу, енді сіз сияқты, енді осылай Инстаграм жүргізіп, да, блог жүргізіп жүрген жандарға, неше түрлі жаңағыдай кәсібі бар кісілерге орамалға келсем бір шектеулер бар деп ойлайды. Бұл шектеулер тек миымызда ғой, келсесіз бе? Сондай жандарға немесе орамалға келгісі келіп келе алмай жүрген, әлде ойланып жүрген, қиынсынып жүрген жандарға қандай ақыл айтар едіңіз? Енді әркімнің жүрегіне салатын шығар. Біріншіден ол Аллахтың мейірімі. Дұрыс айтасыз. Бірақ Аллах Тағала біздің жүрегімізге қарайды ғой, дұрыс па? Яғни біз қашан шешім қабылдаймыз. Бұл жерде енді сіз барсам да бармасам да дегенде де мәселе ондай емес. Сіз енді иншаллах былай айтқан кезде сондай бір сезім келді сізге. Шыны керек, Алла Тағала бізге бір дұғамыз қабыл етпестен бұрын ең әуелі сол дұғаны өзімізге салады екен да. Яғни Құранда да айтады ғой бұл туралы, мен қаламағанша, яғни сіздер қаламайсыздар дейді. Яғни сіздің осы орамалды қалап орамалға келуіңіз бұл Аллахтың қалауы болды. Келсесіз ғой. Енді осы тәріздес қазіргі кезде маған да көп клиенттер келеді, әйелдермен көп жұмыс жасағаннан кейін орамалға келгім келеді, бірақ кейінге қалдыра берем, намазға келгім келеді, кейінге қалдыра берем, қиынсынам, немесе бір әдемі болмай қалатын сияқтымын. Енді әйелдердің көбіне проблемасы сол ғой, бір жаңағыдай үлкен болып кететін сияқты түрім деп та. Ол кісілерге не айтар едіңіз, айтыңызшы. Енді жаңа айтып жатырмын, мен Инстаграмда да прям қатты обсуждение етіп жатыр менің образыма. Біреу айтады жаңа, шашыңыз ұзын, әдемі едіңіз, солай жүре бермедіңіз бе, сіз де киіп кеттіңіз бе орамалды жазып жатқан жандар да бар. Біреулер айтады, орамалыңыз шешпеңіз, ол сіздің асыл тәжіңіз. Машаллах деп кәдімгі күшті заттар жазып жатыр. Мен айтып отырмын, 50-50 болып жатыр, әлі үйрене салмай жатыр да. Бірақ оларға да енді айтқым келеді. Мен басыма орамал тағам ба, басыма орамал тақпаймын ба. Олар үшін, біреу үшін киген жоқпын, біреу үшін шешіп те жүрмеймін да. Сол әркімге қалай удобно, қалай өзінің жүрегі қалайды, солай киіне беруге болатын сияқты. Ешқандай да қиындығы жоқ сол. Дұрыс айтасыз. Осы тұрғыда сұрақ қояйыншы, орамалға келген, намаз оқуға келген Ками мен одан кейінгі мына бұрынғы Ками болды ғой, орамалда емес, намазда емес, бірақ енді біліп тұрды, ақылға салса бәрін түсінді, бірақ әрекет болған жоқ. Енді қазір Аллахтың қалауымен Ками намаздасыз да, орамалға келдіңіз. Бұл бір өміріңіздің жақсы жаққа өзгеруіне, қарым-қатынасқа, немесе бизнесіңізге оң жағына әсерін тигізді ме? Енді әлі оны зерттеп көрген жоқпын, бірақ жүрек тыныштығы бар. Жаңа айтып жатырмын ғой, бәрі шетелге қыдырады деп айтып жатырмын ғой, бәріміз қыдырдық қой бұған дейін де. Контент қоясың, например, шетелге барамын. Мына жақта локациялар да көп, например, Меккеге баратын болсаң, барлығы бар деймін ғой, шетелге шыққан сияқты. Қыдыратын жерлерің бар. Бәр жерге апарады сізді. Ең бастысы Алламен связь деймін ғой, телефонды алып алып.
соққан сияқтысың ғой прямой да. Өзім солай түсіндім, өзім солай қабылдадым да. Жеңіл қабылдадым солай. Сол үшін Меккеге бару керек, басқа локацияларға барып, например, басқа шетелге бармай, жаңағы контент қуып деген сияқты. Сол үшін контент қусаң, контентің де бар, брендің де бар, барлығы бар ол жақта. Ең бастысы Алламен связь бар деймін ғой. Жүрек тыныштығы бар. Мына әлемді бір фәни өмір, бақи өмір дейміз ғой, ұмытамыз да, бір андай жүрекке үлкен тыныштық келеді дейсіз ғой да. Сондай болып келді. Жолдасыңыз, жақындарыңыз қалай қабылдады сіздің орамалға келгеніңізді? Бәрі жақсы қабылдады. Онда неге киіп кеттің, жүрмедің бе, онда жақындарыма ештеңе айтқан жоқ. Керемет. Рахмет. Қазіргі таңда сіз стоматологияда өзіңіз қызмет көрсетпейсіз да, мен түсінуім бойынша да. Қазір декреттесіз ғой. Бірақ бұған дейінгі Ками жұмыс жасады, дұрыс па? Кәсіпкер болды, өзіңіздің жеке кәсібіңіз бар. Сол кездегі Ками, қазіргі Ками өзгерді ма? Қазір өзгерді. Ол кезде деген енді мен жаңа кішігірім историямызды айтып кетейін. Жолдасым екеуміз аштық стоматологияны, одан кейін ол кезде бір баламыз бар. Қызым да бар екен ғой. Екі балам бар. Сөйтіп, мен каждый раз босанған сайын, вообще, демалмастан жұмыс жасаймын, сразу да, жұмысқа шығып кетемін 40 күннен кейін, 40 күн үйде отырамын. Потому что мен пациенттерім андай брекет қой, ол ай сайын күтім қажет, баруым керек. Сөйтіп, демалыссыз жұмыс жасадым, вообще декретсіз. Үшіншімді босанған кезде айттым, болды, мен декретке кетемін осыда. Сөйтіп, одан кейін де бірақ жасадым бір жылдай, 40 күннен кейін сразу шығып кетіп. Ол кезде Ками жұмыскер болды, жұмыс басты болды. Кішкене мен деп сол, мен бастық, сен бастық деп. Содан кейін бәрін жолдасыма тапсырып, сен осы жерде басшысың, болды, мен сенің жолдасыңмын деп сөйтіп екінші орынға түсіп деймін. Әйел қалпына келіп, ана жақта енді жаңағы еркек шора сияқты болып жүресің ғой, енді шауып, ана жаққа барасың, мына жаққа барасың. Әйелдің рөліне қатты ол кезде кіре алдым деп айта алмаймын. Міне осыда прям әйел бақытын сезініп жүрген жайым бар. Себебі бала шағанды жаңағы тәрбиелейсің, қарайсың, тамағын да өзің әзірлеп бересің. Ана кезде дайын тамақтар алатын едік. Ана кезде әйтеуір тамақ пісіріп, кішкене үй жинап, күтіп деген сияқты. Өте жақсы жаққа өзгерді. Машаллах, өте керемет. Яғни негізгі әйелдің фитрасы бұл әлсіздік қой. Келсесіз ғой. Соны түсіндіңіз да, Аллахтың қалауымен. Жолдасыңызбен қарым-қатынаста кәсіпке байланысты екеуіңіз де бір саладасыз ғой, енді ол кісі стоматолог, бір қиындықтар болды ма? Енді әр жұмыстың қиындықсыз болмайды ғой. Клиенттермен туындаған қиындықтар болды ма? Соны қалай шеше білдіңіз деп ойлайсыз? Енді шамаға келсе өйтіп қиындық тудырмауға тырысамыз, барлығы сапалы түрде қызмет жасауға сондай әрекет жасаймыз. Жыл сайын, даже жыл сайын, жылына 2 рет, 3 рет повышениеге барып қайтатын врачтарымыз бар, барлығы сондай. Даже папам күліп айтады ғой, төлеген кете береді ғой оқуға да. Сен барлығын білесің, неге бара бересің дейді да, ол заман өзгеріп жатыр ғой. Солай барлығын заманауи түрде істеуге, сапалы түрде істеуге, ешқандай зиян бермейтін түрде, сондай жағынан барлығын жақсы сапада істеп жатырмыз. Қиындық тудырмайтындай қылып алдын ала. Яғни сіздің стоматологияда құндылықтардың бірі ол әр адам өзінің хақысын беріп, барынша жауапкершілікпен орындайды да. Сіз соны өзіңіздің жаңағы жолдасыңызбен бірге жаныңыздағы қызметкерлерге сіңдіре білдім деп ойлайсыз да. Машаллах, керемет. Енді әйел Камиге келейікші. Камидің әйел рөліне. Жаңа айтып жатсыз, жолдасым басында мен деген болды. Енді өзім басқарғым келді деп та. Өтірік емес қой, барлық әйелде бар ол да. Айтады ғой, жаңа ер адамның былай жүрегін жаулап алғысы келеді, сөйтіп басқарғысы келеді әр әйелде. Бұл туралы семинарларда айтамыз, өзің білесің де. Былай айтқан кезде сізде андай болды ма, мысалға, ер адамға өзіңдікін орындатасың да? Қысқаша айтқан кезде үйде кім шешетін еді проблемаларды? Үйдегі ма? Енді екеуміз өзара сөйлесіп отырып, диалог құру арқылы шешіледі ғой. Сол жаңа айтып отырмын ғой, ол жаңа үйінің біріншісі үлкені, мен де үйдің біріншісі. Екеуміз мен деп қалған, ол жаңа қызыл белгі, алтын белгі бітірген жаңа да, ол лидер мына жақтан. Мен мына жақтан өзімнің активнысыммен жаңағы, өзімше менің лидермін мына жақтан. Екеуміз екі лидер қосылғанда не болады? Қайтпаймыз ғой кәдімгі. Жоқ, менікі дұрыс, екеуміз
бірақ енді андай керістер просто да жаңағы нені бермейміз ғой, жаңағы бірінші орынды бергіміз келмейді да. Содан жайлап түсіндім, қазір мен бірінші орында тұратын болсам, менің күйеуім кім болады? Екінші орында тұрады. А маған ол ұнай ма, ұнамай ма? Сөйтіп барынша оны бірінші орынға шығарып, мен өзім екінші орынға түсуім керек. Сол кезде бізде барлығы жақсы болады. Жаңағы ханның әйелі боласың дейді ғой. Сол сияқты ханның әйелі болып өмір сүргім келді да, жолдасымнан бір саты төмен түсіп, сен күштісің деп. Яғни бұрынғыдай емес, сен мен қарай бастадың. Иә, бұрыннан да сенемін ғой, бірақ жаңағы түсе білу керек та, ол жүрекпен кәдімгі. Бірақ шын мәнінде бізде жүректе бірінші орында кім болу керек деп ойлайсыз? Аллах болу керек. Аллах болу керек, дұрыс айтасыз. Аллах управляет, дұрыс па, жүректермен? Хорошо. Келесі сұрақ сізге. Балаларды тәрбиелеудегі әйел, ана рөліңіз қалай? Әйелді айттық қой, жаңа талдап өттік. Ана рөліңіз қалай? Бір қиындықтар бола ма? Немесе бір өзіңіздің қолданатын әдістеріңіз бар ма? Әйелдерге пайдалы ретінде ақпараттармен бөлісіп кетсеңіз? Ой, енді қазір оның қайсы бірін айтамын, есіме де түспей жатыр да. Немесе бос тәрбиелейсіз ба, жаңағыдай. Немесе өзіңіздің бір қалыптасқан, өзіңіздің ата-анаңыздан берген установкалар арқылы тәрбиелейсіз ба? Жалпы қалай ойлайсыз осы туралы? Осы орайда ата-анамды айтып кеткім келіп тұр. Енді жаңа ата-ананың тәрбиесі бар, бізге жаңа сіңдірген фундаменті бар деп жатамыз ғой. Сол бізді ұрып, соғып, өйтіп тәрбиелеген жоқ, барлығын ақылмен, сөзбен жеткізіп, айтып отырып үйретті ғой. Енді солардан көргенімізді барынша жаңа баламызға бергіміз келеді. Кейде мама айтып қойған ғой, сіздердің берген тәрбиелеріңізді бере алмайтын сияқтымын деп та. Қалай ол өседі екен менің тәрбиеммен деп сөйтіп айтамыз ғой. Таңғалып та. Ата-анамды мақтан тұтып айтамын да, мен сіздер сияқты тұлға шығара аламын ба деп та. Сөйтіп, жоқ қатал ана емеспін, қатал әке де емес, жолдасым. Барлығын кәдімгі сөзбен сөйлесіп арқылы отырып барлығын шешеміз. Ұру деген вообще атымен жоқ. Тек сөзбен. Бұлай тәрбиеде кеткен қандай бір кемшіліктер, қиындықтар бар деп ойлайсыз? Балаларыңызға? Өз балаларыңызға. Бір енді уақыттың жетіспеуі шығар. Анда-мында апара алмай жатырмыз деген болмаса. Жеке-жеке көңіл бөле алмау дейсіз ғой да. Сізде аралары жақын ғой да? Аралары 3 жас, 2 жас ғой. Енді біреуінің мектебі келіп қалса, оны жаңа апарайын деп жатсаң қосымшасына, мына жақтан садикте ана қызды апару керек деген сияқты бір келіспеушілік болып қалады уақыттардан. А так барлығына көңіл бөлуге тырысамыз. Суббота, воскресенье, оған дейін 5 күндік барлығы. Жалпы кәме былай әр адамның өзінің бір ішкі құндылықтары болады да. Былай айтқан кезде ол да енді біздің әр адамның рухы таза ғой. Нәпсіміз енді білесіз өзіңіз. Әйелдің нәпсі көбіне дүниеге алып кетеді, дұрыс па? Осы тұрғыда сізге біреудің хақысына кірмеуде, немесе бір өтірік айтпауда, немесе жаңағыдай айтып жатсыз, кәсіпте өте сондай жауапкершілікпен қарауға тырысамыз деп та, әрбір пациенттің көңілінен шығатындай деп. Осы кезде сізге бір ұстанатын бір қандай бір құндылықтарыңыз бар ма? Мысалға, бұл ата-анаңыздың берген тәрбиесі ол мүмкін, дұрыс па? Иә, сол жаңа айтып жатырмын ғой. Ата-ананың ең бірінші берген жаңа тәрбиесі. Ешкімнің ала жібін аттама, өтірік айтпа. Жаңа бізде бәрі күшті-күштілеп ол жаңа стоматологқа келгенде де барлығы онша емес болып тұрса, например, да. Өзіне сай қылып барлығын тіке сөйлеуге, дұрыс айтуға сөйтіп. Солай қылып тәрбиеледі ғой. Соның барлығын осы өмірде асырып келе жатырмыз, енді керемет тәрбие берді деп айта аламын. Ата-анама көп рахмет осы орайда. Иә, сіздің ата-анаңыз бұл подкастты көреді деген сенімдеміз, Алла қаласа. Жарайды. Құрбылардың ортасында кәме қандай? Талапшылсыз ба? Немесе бір қандай да бір шарт қоясыз ба? Жоқ, мен вообще андай адаммын негізі. Көп адамды жақындатпайсыз ба мысалға? Көпшілік қай жаққа қол көтеріп отырады, жарайды деп қосыла саламын. Жоқ, маған мынандай деп отырмаймын да. Енді бір өзіндікін кейде айтатын жер болады, дұрыс емес болса, сондай жерлерге. Қазіргі таңда сіз енді Аллахтың қалауымен намазға келіп, орамалға келіп жатсыз да. Енді осы жолды ұстап қалып, ары қарай дамыту үшін ілім керек. Келісесіз ғой? Ілім деген бұл ең әуелі сізге ұстазыңыз, ол өзіңіздің жолдасыңыз. Осы тұрғыда жолдасыңыз көбіне ислам туралы не айтасыз сізге? Ислам туралы, намаз туралы, Алла Тағала туралы, сипаттар туралы, үйде отырыста, немесе балалармен отырыста бір хадистер айтып, сондай бір әңгімелер бола ма? Иә, соның барлығын айтып, уақытлы, ең бастысы сұрақ қой, екеуміз енді біріміз тек кешке қарай көреміз, ол жұмыста, мен күндіз бала шағамен деген сияқты.
намазыңды оқыдың ба деп сұрап қояды. Оның алдында жаңағы намазға келгенде айтып жатыр еді. Енді 5 уақыт намазда жұмысқа келіп жаңағы тырқын шығаратын болдың ғой деп та. Намаздың уақыты келді, бол оқимыз деп. Жаңағы камидің мінезі алапшыл да. Сөйтпейміз ба деп енді менің сөйтіп жаңағы қайта келетін шығарсың деп күледі ғой. Сөз араласып, ойын күлкі араласып. Иә, келсем, негізі Алла тағала әр нәрсені аз болса да процесс үзілмей үздіксіз болғанын қалайды да. Мысалға біздің мына 100% бір нәрсені әрекет еткенімізден емес, ол біздің ниетіміз Аллахтың жолында болса, ниетім намазымды уақытымен орындауға тырысатын болсам да, бір бет болса да Құранды оқуға тырысатын болсам Аллахтың қалауымен, Алла тағала бүкіл галактиканы бізге әкеліп беруге дайын екен да. Өте керемет та, былай қарап отырсаң. Бірақ енді осы тұрғыда Алла тағала бізге бір жүрекке бір мақсат, армандар салып қояды да. Осы тұрғыда бөлісе аласыз ба? Өзіңіздің бір жете алмаған армандарыңыз бар ма? Немесе қалап жүрген? Енді Аллаға шүкір, Алла тағала енді сұраған затымызды, сұрамаған затымызды үйіп төгіп беріп жатыр деп кеше енді Меккеге барғанда да шүкіршілік айтумен болды да. Ұлды да, қызды да, енді үйді де, күйді де беріп жатыр ғой бәрін ретімен. Оны да жаңа қайтаруға тырысып жатырмыз. Өзінің жаңа зекеті бар, садақасы бар, барлығын сол жаңа айтып отыр кішкентайдан болса да үзбей әйтеуір бір әрекет жасап жатырмыз да. Налог сияқты төлеп, зекет салығын тұрақты түрде беріп тұрамын. Тұрақты түрде есептеп. Зекет пен садақаны тұрақты түрде беріп тұрамын дейсіз ғой да. Сөйтіп жаңа налогқа төлеген құстап бізге штраф келеді ау деп сөйтіп кәдімгі жылма-жыл сөйтіп тұрамыз. Садақаны қаншалықты жиі беріп тұрасыз? Енді ұмытпағанымызша беріп тұрамыз, кейде болады енді ұмытып кетеміз кейбір тіршілікпен. Бірақ жаңа фото бірдеңелер шығып қалады. Осы не зря көріп тұрмын мен оны деп та, бекерден бекер емес деп. Бұл белгі деп сонымен. Меккеге бардыңыз. Меккеден кейін Аллахтың қалауы Медина қаласына бардыңыз. Ол жерде енді біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам жерленген. Мені білуімше сіз Раудаға да кірдіңіз да, Аллахтың қалауымен. Бұл өте керемет сезім ғой енді. Бұл жәннаттың бір бөлігі дейді ғой жердегі. Осы тұрғыда мен сізге кішкене өзімнің басында оқиға туралы айтып берсем, сосын сізге сұрақ қойсам. Біз енді Аллах қалауымен жолдасым екеуміз 2 рет барып келдік. Ең алғашқы барған кезде шыны керек түсінбедім. Ол кездегі сандуғаштың мінезі қырсық айтқаннан қайтпайды. Баламен бардық, бірінші рет барған кезде кішкентайымыз алып кеткенбіз. 10 айлық па, ол кезде 11 айлық па. Содан жаңағыдай жолдасым айтады маған, бірінші мен барып келем, жаңағыдай айналып жүріп келем. Содан кейін барып, сен орындап келерсің, мен баланы ұстап тұрамын дейді ғой. Мен жоқ деймін. Жоқ, айтқанымнан қайтпаймын ғой. Сонымен Алланың қалауымен солай орын алды. Содан жаңағы Меккедегі негізі өзіміздің жаңағы құлшылығымызды, омырамызды бітіргеннен кейін орындағанның жолдасым айтқан сол кезде есіме түсті да. Адам Меккеге барған кезде ең әуелі өзінің шынайы бет бейнесімен кездеседі екен. Өмірде қатты қырсықсың ба? Қырсық ситуациялармен сынайды екен. Енді мен толыққанды айта алмаймын. Кішкене бұл Аллахпен ортамыздағы сыр болып қалсын да. Қажылығымызды бітіргеннен кейін Аллахтың қалауы Мединаға бардық қой. Сол Медина жаңа Рауда бар ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жерленген жер. Ол жерде жаңа арнайы QR кодпен видеолар, жаңа QR кодпен заранее алдын ала тіркеледі екен. Сөйтіп біздің гидіміз жаңа тіркейді. Бірақ ол гид бізді алдын ала тіркемеген, орын көп екен. Ол жерде орын бірден толып қалады екен. Сөйтіп жаңағы барған кезде қариян очередь тұр. Мені жаңа кішкентайымызбен жүрміз. Елестетіп қараңыз. Ол енді жолдасым қолына берем. Жолдасым бірнеше рет кіріп шықты Раудаға. Ер адамдарға ол жерде не емес екен, қиындық емес екен да. Содан жаңа сіздің жаңа Раудаға бірден кіріп кеткеніңізді көрген кезде қатты қызықтым да. Өйткені мен бірінші барған кезде кіргізбей қойды. Былай барам, осылай, бұл жерде мындай қатты ғой талап. Көрсетті де, no деді осылай, сіздің уақытыңыз келмейді, болды, кірмейсіз. Сіздікі ертең кіресіз дейді маған. Tomorrow дейді, мен айтам, no, I'll be back, Қазақстан айтып жатырмын, барымша да, жоқ, шық деді осылай маған. Шық деді осылай, қолмен осылай істеткен қарашы. Мені жылап жатырмын, еңіреп ана жерде. Сонда мен жаңағыдай бір маған сонда мен жаман адам ба деген ой келеді ғой сразу. Мен сонда недостоймын ба, мен кіре алмадым ба, еңіреп тұрмын сырттан. Жаңағыдай сол жерде Омар радиалlahu анху бар, Абу Бәкір бар да. Сол кісілер сәлемдерін жолдап, сырттан тұрып, еңіреп ішке қайтам ғой. Сосын жаңа тағы жолдасыма тесем ғой. Не болса да мен ана бұл мен етім дұрыс емес болды ма? Или сен ба не істеген? Ой, да сен тағы мен кінәлапсың. Ештеңе етпес. Тағы алып келем келесі жылы, иншаллах. Мүмкін осы жолы бұл да бір саған бір тазару болған шығар. Өзгеруге, мінезіңді бір
өзгертуге жақсы жаққа қарай деп та. Амин ба, шынайы айтып жатырмын енді, айып етпеңіздер. Содан Аллахтың қалауымен келесі жыл тағы барамыз. Жаңа Раудаға барып кіре алмай келдім ғой, енді кіре алмай келгеннен кейін манағы маған қатты жүрегімде енді қатты не болды сол мезетте. Содан бір ұстаздардан білім алып жатқанбыз. Содан айтам да, ол ұстазға айтам да, осылай мен Раудаға барып тұрып, мен уверенно мен кіресін деп тұрған жерде кіре алмай қалдым деймін да. Соны айтады ұстаз, сіз қайдан білесіз? Откуда вы знаете? Мүмкін пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам өзі қалаған шығар сіздің қайтып келгеніңізді дейді да. Мана көзімнен жас кетеді ғой. Оны ойламағанмын ғой, мен недостойнмын ба дегенде, неше түрлі жаңа білесіз ғой, шәріптен жаман ойлар келеді, өзімді кінәлау бар деген сияқты. Содан кейін жолдасым келеді де, ол кісі бір сөйлескен екен, енді мен көріп жүр, мен состояниемді жаңағыдай біртүрлі андай настроением жоқ, шын мәнінде ода тұрған байланып тұрған еш нәрсе жоқ, бірақ бір болады ғой, бір сондай бір. Сосын барып жолдасым айтады, сен білесің ба дейді, Абу Ханифа дейді, біз енді рахималлах, ол кісі деген сол Раудаға кірмес бұрын сол жерге барып бірнеше күн түнеген екен. Менің түсіме кіріп, Расулаллах бір түсіме кіріп, рұқсат бере ма? Раудаға, сол жақтың кевар, соны күткен екен дейді, неше күн бойы жатып. Сол жерде түнеген, кірмеген бірден дейді. Яғни бірден кірмеген, сол түсіме кірсе деп сол, мен оны естіп, одан сайын ұяламын ғой, мана субханаллах деп та. Көрмесі, сонда біздің нәпсіміз бірден қалап тұр да, болсам, кірсем. Енді бұл жерде жаңағыдай айтқым келіп тұрғаны, Аллахтың өзінің бір есебі бар. Аллах Тағала ешқашан қателеспейді. Сізде осылай Раудаға кірген кезде қандай сезімдер орын алды? Қызықты историялар ма? Ол да маған немесе бір қалай сезіміңіз, намаз оқып үлгердіңіз ба ол жерде? Біздерде деген жолдасым екеуміздің уақытымыз екі түрлі болды. Содан деген бір намазды оқып болдық. Сосын жалпы жолдасым солай болған екен білем да. Содан тарифті тек қана маған қосқанбыз ғой. Жолдасымда жоқ тариф. Екеуміз бір-бірімізге хабарласа алмаймыз, бірақ кездесеміз деген точкамызда кездесеміз да, каждый намаз оқып болған сайын. Сөйтіп кездесіп сөйтіп жүрдік. Сосын оның алдында айтып қоямын, адаспаймыз да екеуміз деп та осы. Жақсы айтып кездесетін жеріміз деген бірінші айтқан жерде тұрамыз деп та, деп сөйтіп жүрдік. Содан намаз бітті, мен жаңа уборный жаққа ма, бір жаққа шығып кеттім, су ішуге ма. Точкамнан кетіп, точкаға барған жоқпын, мен тек намаз қазір үлгеремін ғой дедім ғой. Сөйтсем жаңа төлеген бірінші жаңа кездесеміз деген жерге келген, күткен 5-10 минут. Сосын алғанда жаңа Рауданың уақыты кетіп баратыр, ол бүгін кіре алмаса, уже кіре алмайды да, уақытында кірмесе. Жүгірген ғой Рауда жаққа қарай. Мен Рауданың мана гид айтқан кезде примерно білем, жаңа мешіт жақта екен да, жасыл күмбезі бар. Сосын сол жаққа қарай бардым. 20 минут тұрдым есігінің қасында. Сосын мана кездесеміз деген жерге 20 минут келем. Содан деген жаңа ол жақта құрма таратады, булочкасын таратады ғой. Негізі ужинның кезі. Қазір бәрі тамақ жейміз ғой деп жүрген кезіміз. Сосын енді 20 минут ана жерде тұрдым, мына жерде тұрдым. Сөйтіп жүргенде 1 сағат өтіп кеткен ғой уақыт. 20 минут ана жақта 3 рет жүрдім сөйтіп та. Сосын ең соңғы точкаға келіп отырайын деп отырып, жаңа арасында тамақ жеп алдым, соны айтайын деп тұрғанмын ғой. Құрманы жеп алдым, мына жақтан жаңа булочканы жеп алдым, барамда суымды ішем. Барлығы тегін. Айтамын, қарнымды тойдырып алдым мен уже деймін. Содан қайтадан өзім жаңа келіскен жерімізге келдім да. Отырдым сол жерде бүйтіп. Сосын енді отельге барып жатса, сірә ол жақта сет ұстайды, маған жазады ғой, адасып қалып жатсақ деп та. Бірақ мана келсем деген жерде отырайын деп до конца күттім ғой сол жерде. Сөйтіп келді ағам. Сосын мен айтамын, Раудада болдың ба десем, иә дейді. Енді ол жақта жаңа тез шығың, тек намаз оқып үлгердің ба, жаңа сіз де айтып жатсыз ғой. Сөйтіп шығарып жібереді деп айтады ғой. Тұрын болды деп шығарып жібереді дейді ғой. Сөйтіп қалай сен деп айтып отырмын ғой. Ешкім мені қуған жоқ дейді ғой. Ешкім мені шығарған жоқ. 1 сағат отырып тілек тіледім. Мен айтамын, мам, базар жоқ екенсің деп күліп жатырмын ғой. Сөйтіп екеуміз чуть адасып қала жаздап, төлеген 1 сағатын оқып, намазын оқыған ғой жаңа үзбей. Содан мен келесі күні кіретін болдым. Тоже уайым екен, жаңа күйармен кіремін ба, кірмеймін ба дегендей. Сөйтіп барлығы реттеліп, содан кірдік Раудаға. Әйелдер болып жаңа жарты сағаттай уақытымыз кетті примерно. Барлығын араладық та, сәлемділе салдық, намазла оқыдық. Ол жер өте керемет сезім. Ол жаңа сөзбен айтып мүмкін емес деп айтады ғой. Барлығы затын сол орындап боласың ғой, уже Раудаға кіргеннен кейін орындаған сияқты боласың да, уже барлығы бітті ғой енді. Сосын Ақтауға келгеннен кейін осы жақында түсімде көрдім сол. Мешіттің ішінде отырмын екен. Жасыл күмбезі бар деп қоямын. Мен вообще умра туралы вообще түс көрмегенмін ғой.
содан қасыма қарап қалсам жақын бір апам отыр екен. Сосын мамаңды алып келмедің ба деп бір айтып жатыр. Бүйтіп қарасам мамасы отыр, апасы отыр, семьясындағы 3 адам мен танитын. Сөйтіп отыр ғой, мә қуанып ысым ішіп жүрдім, таңғы түсім. Сосын жүрген деп айтып жатыр, мен түс көрдім, ұмытып қалмай айтайыншы деп қайта айтып жаттым. Кейде бір түсіңде ұмытып қаласың ғой, күшті бір түс көресің да. Бәрін досконально есіме түсіріп, сообщениемен жазып, ана қызға жазып жібердім, апама. Ол айтып жатыр, бұйыртса бір. Ол өзі постоянно шетелге қыдыратын қыз да, өзі орамалда. Сол айтып жатыр, саған не де болса бару керек болып тұр. Мен не зря түсімде көріп тұрмын. Сені көріп тұрмын, раудаң ішінде отырмын, жасыл күмбезі бар деп қарап қоямын деймін да. Сөйтіп сондай қызықтар болды. Былай енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салауат айту жағы қалай болды сізде? Еріксіз. Мысалы мен өзімде, мысалы енді шыны керек, мына өмірде енді білесіз ғой, бала шаға, жұмыс, отбасы, ата-енемен тұратын болғаннан кейін келіндік тірлігім бар. Көбіне анда салауат айту көбірек айтуға күш жетпей жатады. Уақыт жетпей жатады да, енді бұл да менің сылтауым ғой, енді өзіме көп жұмыстану керек бұл тұрғыда. Бірақ енді менің байқағаным Мединаға барған кезде еріксіз етеді ғой салауат. Еріксіз қалай 2000-3000 ғана айтып саған түсінбей қаласың ғой, өзің просто кетіп жатыр да. Субханаллах деп ойлайсың. Мына жақтың әлемі жоқ қой. Ешкім бізді мазалап жатқан жоқ. Жұмыс, бала шаға, даже жаның жақсы көретін ішіңнен шыққан балаңды ұмытып кетіп жүр ғой сол жақта. Салауат айтқаннан басқа дым шаруаң жоқ ай, намаз оқығаннан басқа. Айтамын ғой, рахат екен ғой деп. Таныш. Мүмкіндік болса, барлығына айтар едіңіз да, кейінге қалдырмай. Иә. Еще сауаптан жиналып жатыр ғой. Неше мың есе сауаптан жиналып жатыр. Меккеде 100 мың есе. Бір намазың сауабы өте 10 мың машин еселенеді дейді ғой. Меккеде сол 100 мың есе дейді. Мединада 10 мың есе дейді. Сосын маған төлеген жаңағы күлкілі қылып айтады да маған да. Сен бірдеңені сауап жинап тастадың деп та. Есептеп та. Күшті енді олар ғой, сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Сөзім жетпейді менің оған айту үшін. Оған білім керек, ілім керек. Рахмет. Прям жүрем тебіреніп кетті. Есіме түсіп, сол жақта вайб кәдімгідей қаттан рухың сағынады да, сол жаққа баруды аңсайды екенсің. Жиірек барып, негізі Аллахтың нығметі ол жаққа барғаныңыздың өзі сізді осылай 1 секундта 5 минуттың ішінде ба орамал қалып келгені. Субханаллах деймін да. Не керемет. Хорошо. Камил ханым, сізге келесі сұрақ. Жалпы енді сіз кәсіпкер ретінде таниды ғой көбі, дұрыс па? Енді сіз айтып отырсыз жаңағы блог, инстаграм, бұл енді былай көбінесе кәсібіме қолданамын, бір керемет блогер емеспін, көбінесе кәсіпке байланысты деп та. Осы кәсіпкерлерге қандай кеңес айтар едіңіз? Қазіргі кезде енді байқаймыз да, бизнеске оңай емес, әсіресе дәстүрлі бизнестерге көбіне құлдырау да. Немесе ризықты арттыруға байланысты бір өзіңіздің бір қолданатын лайфхактарыңыз бар ма? Ондай заттарым жоқ. Сол әркімнің өзіне берген бағы да. Иә, ризық Аллахтан, иә. Жалпы кәсіпкер ретінде мүмкін қандай да бір қабілет керек деп ойлайсыз ба? Енді жаңа көп инстаграмға шығуға қорқыныштады ғой, мен сөйлей алмаймын деп. Кәсібі туралы айтуда мен семья, отбасы, үй ішімді көрсетіп жатқан жоқпын. Кәсібіңе қолдан деп кейде даже достарымызға да кеңес береміз ғой. Сөйлей алмаймын дейді болды. Ол ар жағында мына жағы жабықтау енді инстаграмға ол. Ашыла алмайды деген сияқты. Біздер бәрін как оно есть айтамыз ғой енді. Біз мынандай болса мынандай деп бағасына дейін бәрін текшелеп тұрып, уақытына дейін. Ол кәсібіңді сол жүргізу үшін барлығын ашу керек сияқты. Иә. Ашып айтып, жаңағы уколдарымыз жаңағы білінбей қалады деген сияқты бір өзінің лайфхактарын айту керек та, енді сауда бар, басқа сала бар деген сияқты ғой. Негізі осы жақында бір ұстаздардан білім алғам. Өте осы сахабаларымыздың дәуірінде өте бай сахабалар болған ғой. Ең басты оларда инсайт мен түсінгенім ол кісілерде да енді олар не жаңағыдай әр нәрсені хақысын беріп орындайды екен. Өте жауапкершілікпен қарайды екен. Аз кішкентай ғана болса да өте сондай үлкен жауапкершілікпен қарайды екен. Соған қарай Аллах тағала ризықтарын 1000 есе, миллиондап есе артып тастайды да. Қанша және садақаға бере береді екен. Бере береді. Берген сайын қайта одан сайын көбейеді ғой. Одан сайын көбейеді да. Өте ерекше. Машаллах, рахмет. Жалпы жолдасыңызбен қарым-қатынасқа қайтып келейікші, әйел камиге. Үйде жаңағы шешім қабылдай, үйде шешетін басында мен едім дедіңіз, дұрыс па? Енді осы маған өте қызық. Өйткені мен әйелдермен жұмыстанғаннан кейін көбіне қарым-қатынаспен келеді ғой маған, жолдасымен проблема.
енді әрі кетсе енемен проблема деп келеді. Енді көбінесе 80-90% бұл жолдасымен проблема да, қарым-қатынаста. Қарым-қатынаста ең алғашқы проблема менің түсінігім бойынша күйеуге бойұсынбаудан басталады. Өйткені бізде айтады ғой, жәннатқа кіргісі келген әйел 4 шартты орындасын дейді да. Бұл жаңа әуреттерін жабу, Рамазан айында ораза ұстау, 5 уақыт намазымызды оқу және күйеуге бойұсыну дейді. Енді осыны мен қатты бірден басыма салған мынау деймін. Сразу өзіңді фильтровать етесің ғой, жаңағыдай болады. Өзіңе сұрақ қоясың, күнде өзіңе отчет бересің. Менде бәрі болыпты, күйеуге бойұсынудан басқа. Бойұсынғандай боламын, бірақ іштей жаңағыдай өзінікін жасатқым келіп кетеді деген сияқты. Сол жағынан қиындықтар болды ма сізде? Енді білмеймін, Аллаға шүкір, жаңа айтасыз ғой, күйеуімен проблема болып отырады деп. Ондай енді проблема болған жоқ бізде. Аллаға шүкір деп айтамын. Күйеуіме жаңа басыма берген бағым, жаңа кейбіреулер айтып отырады, атам жаман, енем жаман, жолдасым жаман деп та, соның ішінде күйеуің жаман болған ол қатты әсер ететін сияқты, сен бірге тұрасың, бірге жатасың деген сияқты. Сол ол жағынан енді ешқандай да проблема жоқ. Көбіне сол екеуміздің ойымыз бір жерден шығады, екеуміз келісеміз соған, солай дұрыс қой да деп екеуміз бірімізге деп сөйтіп бірге сразу шешеміз да, болды, солай шешіледі көп жағдайда. Сосын жаңағындай қыспақтау деген ондай жоқ. Сен барасың ба, бүгін мен барам деген сияқты сондай келісіп аламыз өзіміз, сонымен бәрі. Яғни бір-біріңізге сенімдісіз да? Сенімді түрде, иә. Сенімді болғанда кәме өзіне сенімді ме, әлде Аллахқа сеніп жібере ма? Жолдасым ба? Жолдасым енді Аллаға сенетін шығар, маған да сенеді ғой. Жоқ, сіз енді көбіне әйелдер қазір қызғаншақтықтан айтып тұрсыз ба? Сол қызғанып кейде бір әңгімелер айтып жатса, енді жаңағы неге бұлай жаңа обручалка тақпайсың ба деп бірдеңе айтады, мен айтамын. Енді ақтауда кішкентай ғана ақтау. Құдайға шүкір бәрі таниды ғой, енді бұлай бейтіп айтпасам да. Таниды любой адам былай айтқанда, Камила екен ғой деп біліп отырады деймін ғой. Маған ешкім жақындамайды да деймін. Инстаграмды ашса бала шағам бәрі мен жасырып жүрген әйел емеспін ғой деймін ғой. Жеке өмірімді жасырып жүрген жоқпын ғой, сөйтіп айтамын. Сосын анау қарады, мынау қарады десе жаңа приколстап айтып қоямын ғой. Мынау төлеген саған жетпейді ол десе. Сөйтіп өзімді. Яғни ол кісі сіздің инстаграм жиіңізді кіріп, кім қарады деген сияқты кейде қарап. Жоқ, өйтіп қарамайды. Айтып тұрмын ғой, бізде барлығы жаңа свободно. Хорошо. Түсіндік. Енді егер жолдасыңыздың тарапынан мысалға әйелдер қауымына айтамын да, сенім жағына мәселесіне келгенде өзіңіздің бір ұстанатын бір ұстанымдарыңыз бар ма? Енді сол жаңа бірдеңе айтып жатса, соны айтамын. Төлеген сен мен сөйтіп істейді деп ойлайсың ба деген сияқты. Енді мен сөйтіп біреуге қарап қояды деп, біреумен или сондай деп ойлап қаласың ба? Жаңа мен одан жоғарымын, ондай статустан мен жоғарымын деп өзіне түсіндіремін. Өзі барлығын түсінгендей болады. Уже маған сеніп бастайды да. Мен сол деп кете бермеймін ғой деп та, енді сен маған уверен болшы, сен ондайға дейін өзіңді түсірме, мені түсірме. Лучше давай осылай бәрін анық-қанығымен дұрыстап жүрейік деп. Жарайды. Енді келін камедің рөліне келейік. Келін каме. Енді жаңа әйелі камеда аштық та, ана камеда аштық. Келін каме қалай? Достық қарым-қатынасты бұзбай ұстау деген сияқты. Немесе бір қызмет ету деген сияқты. Сол тұрғыда не айтар едіңіз? Келін каме, ерке каме деймін ба? Ерке келін. Тоже үйдің үлкеніміз. Біздер сол бірге тұрған жоқпыз. Басынан оқуда болдық, одан жұмыста болдық, ақтауда. Одан кейін үйге келін түсті. Бауырлармен отношениямыз барлығы жақсы. Аллаға шүкір. Бауырлық жаңағы тоже жаңа связь үзбеу керек деп айтады ғой. Байланысты үзбеу керек. Сондай жағынан барлығы жақсы деп ойлаймын, Аллаға шүкір. Туыстық қарым-қатынас, ағалық, апалық деген сияқты ол. Өміріңізде кешіре алмай жүргендей ондай адамдар жоқ та? Сол айтып тұрмын, өйткені онда барлығы барлығын кешірдіңіз да, машалла. Кешірген енді менен кешірім сұрайтын емес, просто бір жүректе бір реніш болмау керек деген сияқты ғой. Ешкімге бір өкпелемеу деген сияқты, тазарып солай кеткен болатын. Барған кезде одан сайын тазаланып келген. Аллаға деген махаббатты қалай түсінесіз? Қалай сөзбен жеткіземін мен? Аллаға деген махаббат әркімде әртүрлі шығар. Алла әркімнің жүрегінде дейді ғой, солай. Мен жаңа кішкентай кезімнен айтып кетірмін. Көріп өскен соң, естіп өскен соң, одан атта былай бұзақылық жасап бір ондай өтіп кетпеген сияқтымын деймін ба. Аллахқа деген біз махаббатты ойлаймыз ғой,
көбіне мені айтады екен, кеше осы туралы подкаст тыңдағанмын, ойланып қалдым да. Аллах тағала пайғамбарымыз Дәуіт пайғамбарға айтады екен, Дәуіт алейхиссаламға, осылай жаңағыдай Аллахқа мен Аллахты қатты жақсы көремін, мен Аллах разы болсын деп жасаймын деген амалдардың барлығы өтірік жасаған адамдар деп та. Яғни біз амалдарымыздың шынымен бізге разы ма разы емес па білмейміз. Ақырет күнін білеміз, өйткені ол жерде барлығы бізге сотқа түседі да, нәпсіміз иеленіп кетті ма. Сол үшін біз үміт етеміз, дұрыс па? Үмітпен жаңағыдай қорқыныштың ортасында өмір сүреді дейді ғой шынайы мұсылман. Менің сонда түсінгенім Аллахқа деген махаббатты оның фарт амалдарын орындау екен. Шыны керек та. Енді осы тұрғыда бізге де бір инсайт болсын деген мақсатпен айтып отырмын, ниетпен. Шыны керек ол жалғыз мынандай мен жаңағыдай мен оқып жүрмін олай емес. Ол сенің жаңағыдай жеке екеуің ортасындағы ең алғашқы тахаджуд намаз екен. Тахаджуд намазға тұратындар бұл таңдаулылар дейді. Енді осыны естіген кезде өте қатты ұялып кеттім. Өйткені шыны керек өмірімде бір сондай ауыр жағдайлар болған кезде тахаджуд намазға тұрып, өте сондай шешілмей жүрген мәселелер шешіп берген Аллах Тағала. Әрине тұрғызғанда өзінің қалауы, Аллахтың қалауы. Кейінгі кезде осыған қатты салғырт қарап кеткенімді түсіндім. Осы тұрғыда бір ойламаған, бір шешілмегендей жаңағыдай ситуациялар болып көрді ме сіздің өміріңізде? Немесе осыдан мен Аллах Тағаланың иншаллах ниет етемін, алға қарай осылай 5 уақыт намазбен ғана шектелмеймін. Аллах қаласа умраға барып тұрамын да, жиірек та, шама келсе, мүмкіндік келсе, одан кейін Құранға түсемін деген сияқты бір өзіңіздің арман ниеттеріңіз бар ма? Көп қой енді оның бәрін қазір жариялап айтқым келіп тұрған жоқ. Бар. Сіз айтқан заттардың барлығы бүйтіп келіп тұр, очередьпен. Очередьпен келіп тұр. Күтіп тұр. Аллах Тағаласы осы жолдан тайдырмасын. Жалпы қиналып жүрген, депрессияда жүрген, немесе өзін кінәлап жүрген әйелдерге қандай ақыл айтар едіңіз? Өзіңіз енді әйелсіз да, келінсіз, анасыз, біреудің жарысыз, жаңа айтып кеттім әйелсіз деп, қандай ақыл айтар едіңіз? Ең біріншіден сол білім керек қой. Білім өзіне арнау керек сияқты. Білімді адам еш жерде өлмейді деп айтып жатамыз ғой, ол қай жағынан болсын. Дін жағынан болсын, өмірлік жағдайын болсын. Солай өзіне білімді құю керек. Білім келсе өзіне деген түсіністік те келеді, барлығын түсіне бастайды, жайлап. Өзін танып бастау керек та? Иә, сөйтіп жайлап бәрі реттеліп бастайтын сияқты. Басқа неден бастайды десе, мен оған сұрақ бере алмайтын едім. Именно сол білімнен кететін сияқты сұрақ. Бұл тұрғыда келісеміз, мен өйткені Құранда айтады ғой, бізге оқы. Аллахтың ең алғашқы түскен аятта осы да, бізге оқуды береді, білім алуды береді. Білгендер мен білмегендер тең бе дейді да. Яғни барынша әйелдерге білім алуға кеңес бересіз да, тоқтамауға. Қандай да бір қосымша өміріңізде болған бір чудо оқиғалар бар ма? Ең жаңа чудом сол жаңағы Меккеге барсам, Меккені көрсем деген кезде сигнал келгені. Еще жаңа лотодан ұтып алғаным. Ол бар сол біріншісі. Онда бір таңғажайып болды. Сол кезде біз сол тойда отырыста басында болдық, кейін кетіп қалдық қой. Содан келесі күні күлкім келеді. Жаңа Рашан құрма жазам, осы камилер ұтып алған ба деймін да, өйткені сіздің келініңіз бар ғой, сенбей содан көрдім да. Жоқ, санды білмеймін дейді. Жоқ, ұтып алған, қара деймін да, жіберем ғой. Өйткені сіздің жолдасыңыз алғанын көрдім да. Содан кейін барып деп қуанып, құттықтап сөйтіп жатырық қой. Содан мен бара алмаймын деп төлеген жібердім ғой. Бар өзің дейді да. Жоқ, бара алмаймын. Сен барып алып қайт дейді ғой. Енді мен сірә Меккеге олсы кетпеймін ғой. Неге мен дейді. Баршы төлеген деп сөйтіп. Төлеген попросить етіп алып келді. Ең құрығанда ойлануды бастауымыз керек дейсіз ғой да. Жаңа ең соңғысы деп айтып қалдым, чудолардың деп. Чудолар күнінде болып жатыр ғой енді өмірімізде. Барлық сәт чудо ғой негізі. Осы демалып отырған. Барлығы чудо. Мынау енді ең соңғы күшті чудом деп қояйыншы. Осы уақытқа дейінгі. Бұдан кейін енді бұйырса бола берсін сондай таңғажайып заттар. Машаллах. Бір шешілмейді деген дүниелер шешіп береді. Есік жоқ деген жерден есік ашылады дейсіз ғой да, Аллахтың құдіретімен. Кірмейсің деп айтып тұр тура келді. Білмеймін енді. Границадан өткізбей деп тұр. Керемет. Оның алдында жолдасым түс көрген ғой мен. Қағбаны көріп тұрмын дейді. Оның алдында айтып жүрді Ақтойда. Қағбаны көріп тұрмын. Ұтып алмай тұрып. Жоқ, ұтып алған жоқ. Жарты жыл бұрын ба, бір жыл бұрын ба. Тағы да барам мен деп айтып жүр ғой, сен алып барамын деп. Содан түс көрді айтып, жарты жыл бұрын ау деймін. Қағбаны көріп тұрмын.
төбе жақтан көріп тұрмын дейді да, бүйтіп бара алмай тұрмын, жете алмай жылап тұрмын дейді да. Мен түсінбедім дейді да, сол Кағбаға барып мен сәжде қылып тұрмын ба, жете алмай тұрмын ба, түсінбедім. Соны кеше Алматыда жаңа СМС келді ғой, мен осыған көрдім түсімді дейді да. Осыған көрген болып тұрмын ғой деп жорып жатырық та енді. Осы случайды көрген шығар деп. А мен жаңа Меккеге Кағбаны көрем дегенше асықтым ғой енді. Асыққанда қалай? Қашан көрем екен, бір түсім сияқты да. Бәрі рез болып кетті ме бірден? Өтірік зат сияқты да, жетпей қалады сияқтымын. Сөйтіп үйден сөйтіп айтып шықтым ғой. Бір бармайды сияқтымын. Неге ондай чувство болып тұр білмеймін. Бәріне өтірік жүрген сияқтымын деймін. Түсімде жүрген сияқтымын, өңімбес сияқты деп та. Сөйтіп жаңа тоже бармайсың деген. Сезді жүрегім, сезді, білмеймін, сондай чувство болды менде деп та. Бәрі сосын жаңа чатта да келіндерім айтып отыр ғой. Апа, сондай сынақтар болады. Сізді сынап алайын деген. Сен шешетін деп па? Иә. Күшті сезім болды енді. Одан бөлек Ками орамал тағуда қиындықтар бар ма сізде? Орамал тағуда вообще қиындықтар жоқ. Білмеймін, оны жаңа қиындық создавать етіп жүрген қыздарға айтарым. Бұрын жуасың, укладка жасайсың, оны жаңа сырлайтын қыздар бар, например, да, қарайған шығын. Жалпы былай ойлап қарасаң да, оңай жолын түсіндіріп жатқаным ғой. Алдың да, жудың да, ішіне салдың өзі кебет. Укладка да жасамайсың, сосын жіп жинақы. Енді жүрмейсің әйтеуір бүйтіп. Өзіме ұнады әйтеуір. Мен оның алдында бір рет тағып көрдім. Тағып көргенде кидім деп айтқан жоқпын ешкімге. Просто образ деп сөйтіп тағып көріп жүрдім ораза айында. Бірақ содан кейін жайлап енді шешесің ғой. Потому что намаз болмағаннан кейін тағып көріп түсініп көрейінші деп та сөйтіп. Ол жаман зат емес қой ол. Осы тұрғыда енем қуанған маған. Бір тойға барған кезде бір укладка деп бір 2 сағат 3 сағат отырғанмын ғой. Әлі орамалда емес кезім ғой. Соны орамалға келгенде жақсы болды ғой деп. Сол оңай жағын айтып қалған қыздар. Иә, дұрыс айтасыз. Яғни әдеміліктің барлығын шын мәнінде үйде өзіміздің жарымызға, жолдасымызға көрсету керек дейсіз ғой да. Яғни ауырсынып исламды қиындатып қажет емес дейсіз ғой да. Өзім қабылдадым, жіп жинақы алдың да бастың, бала шағаны ұстадың да, мә ана желмен ұшып бір оның алдында қиналып жүрік қой. Күшті болды, ана фенім бар ғой. Өзімше Меккеге алып кеттім, енді кептіремін ғой деп. Соны оған кетерді де қолданған жоқ, уже орамал тағып бастадым осыдан. Келгеннен кейін де қолданған жоқ. Өзімен өзі кеуіп жатыр, әйтеуір күшті ол. Тараймыз да қоямыз. Бүгін енді ана сіздің Инстаграмда мен көп блогерлер көп қарамаймын, енді жаңа ақырын қарап жүрмін. Соны жаңа сіздің бүгін қызыңыздың туған күні ме, Раяна? Машалла, құтты болсын, берекелі болсын жас. Содан сіздің видеоңызды көріп, Ками орамал шешіп тағам ба? Бұрынғы видео ғой. Иә. Содан бірден субханалла қараймын да, сосын түсіндік, Аллах қалауымен бұрынғы видео екен. Фото солмады енді салатын сосын. Дұрыс. Иә, жайлап. Ең бастысы иманды қуаттап тұруымыз керек қой, барынша да. Дұрыс айтасыз, оған ортада білесіз еді. Орта, отырыстар да. Барған кезде көп уағыздарды тыңдап келдік, ішетін жер. Барлығын енді айтып жатыр ғой, соны айтамын, ана ортамды қайтемін, мына ортамды қайтемін деп бәрін айтып, жайлап шығасыңдар групптан деп айтып жатыр ғой. Білмеймін енді деймін. Главное, мен ішпесем болмай ма деп айтып жатыр ғой күліп та. Ол жаңа күнәлар тоже жазылады деп керемет кәдімгі күшті уағыздар айтылды енді. Мына жақта түсінбей жүрген затымызды сол жаққа барып естіген кезде прям тиді да. Көп затты. Ол ішуге байланысты емес. Көп затты. Автобуста кетіп бара жатып жол Иә. Кәдімгі мына жақта тимей жүрген заттар, сол жақта дұрыс екен ғой деп кәдімгі түсінесің да. Точкасына апарады ғой кәдімгі. Сұрақтарға нүкте қойылып сөйтіп қайттық. Өзіңіздің ата-анаңызға, туыстарыңызға дейін бір реніш болып көрді ма сізде? Бала кезде мысалға кешіре алмау деген сияқты, немесе сіздің хақыңызды бере алмау деген сияқты. Сондай болып көрген жоқ та? Аллах сізді жақсы еркелеткен екен, машалла. Керемет. Рахмет, Аллах разы болсын. Өте ашылып осылай шынайы сұхбат бергеніңізге. Шыны керек, оқырмандар, біздер енді Ками айтқан, сандуғашқан қандай сұрақтар болады деген мен жоқ. Біздер енді барған кезде сөйлесеміз, Аллахтың қалауымен. Біздер енді осы негізгі цель, осы подкасттың миссиямыз бұл исламды жеңіл көрсету, әйелдерге қиындық жоқ, намаз оқуда, қайта бұл тазалықтың белгісі, Аллахқа жақындау да. Аллах тағала айтады, маған 1 қадам жақындасам, мен саған 10 қадам жақындаймын дейді. Жүрсең жүгіремін дейді. Ең бастысы бір ғана путь қой, келсесіз ғой да, бір ғана шаг да, жолға шығу. Ал Ками енді подкастымыз шарықтау шегіне жетті, Аллах қалауымен. Жалпы біздің осы оқырмандарға, бізді көретін көрермендерге қандай да бір тілектеріңіз болса айтып жіберсеңіз. Сізге рахмет біріншіден. Енді барлық сұрағыңызға шынайы, қалай бар, солай жауап бердім деп ойлаймын.
Енді оқырмандарыма келетін болсақ, баршаңыздың отбасыңыз аман болсын, балаларыңыз аман болсын, ата-аналарыңыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Аллах тағала жүрегімізге тек иман берсін. Сол, иә, түзу жолдан тайдырмасын. Сол барлық сіздің тілекке де қосыламын. Барлығы жақсы болсын, керемет болсын, оқырмандарының да өмірінде, барлығы тек. Енді құрметті оқырмандар, біздің осы Ками екеуміздің атымыздан сіздерге арнап қойған кішігірім сыйлықтарымыз бар. Осы жерге қазір көрсетіп жіберейік. Алла қаласа. Ками, сіз бірінші өзіңіз таныстырып берсеңіз. Енді бұл кімдерге беріледі? Сол туралы айтасыз ба? YouTube каналда. Иә, YouTube каналға саламыз да, иншалла Мына кітаптың жартысын Instagramның оқырмандарына да берсек болады да, екеуін. Болады, олай істеуге Екеуін болады. YouTube каналға, екеуін Instagram каналға қойып. Мына жаңа құрметті оқырмандар, жаңа айтқан Аллахтың қалауымен жазылып шыққан тәфәккур, Аллахтың сипаттарын тану, қандай құлшылықтар бар да, ата-анамен қарым-қатынас, бізде қандай установкалар бар, нәпсі, барлығы қамтылған осындай бір Аллахтың қалауымен бұл. Мен бұны иеленуге де қорқамын, шыны керек. Бұл Аллахтың өзінің бізге нәсіп еткен нығметі. Соны осы біздің мына видеоны көріп, өзінің бір жылы лебіздерін жазған, да, бір комментарий деп айтып жатады ғой, кері байланыс қалдырған оқырмандарға өзіміздің атымыздан Ками екеуміз осылай 5 оқырманға сыйлық етіп бергіміз келеді. Сол үшін сіздерден иншаллах кері байланыс күтеміз. Бүгінгі айтылған ақпараттар барлығы қателік кетсе кешірім сұраймыз. Аллах кемшіліксіз, кемшіліктің барлығы өзімізден. Сіздерге осы жаңалығымызды бөліскіміз келеді. Менің қолымдағы, енді мен өзім стоматолог болғаннан кейін басқа сыйлық алып келе алмадым. Бұны енді өздеріңіздің табиғи тістеріңізге, коронка болса коронкаға, имплант болса имплантқа, брекетке, барлық жағдайда күтім жасауға болады. Бұл енді щеткадан да күшті нәрсе, судың напорымен барлығын кәдімгі тістің арасында тұрып қалатын барлығын шығарады. Сондықтан өзім оқырманыма осылай жаңа күшті лебіз жазған оқырманға солай екеуміздің атымыздан сыйлық хадия. Ал Сандуғаш ханым, осы Тафаккур подкастына бірінші қонақ қылып шақырып жатқаныңызға үлкен рахмет. Сіздің подкастыңызға осындай әйел қауымы келіп, өздерінің басынан өткен керемет оқиғалармен бөлісіп, басқа да міне әйелдерге үлгі болатындай, жақсы түзу жолға түсетіндей, деймін ба, сондай күшті бір ниетпен басталсын. Мына гүл сіздерге. Мына гүл сіздерге дегенде. Мына гүл сізге. Гүлдей көпіріп жайнап жіберіңіз. Өзім тарапынан сразу беріп жіберейін. Шакар хромның коллекциясынан. Өткенде сіз орамалға келгім деген кезде сразу ниет етіп қойып едім. Хадия қылып берейінші деп. Содан бүгін Раукадан сұрап отырмын, қандай цветі бар, Раука деп, розовый дейді. Мен айтамын, Ками розовыйды ұнатама десем, ой, Санду, ол Барби ғой дейді ғой. Барбилар розовый таға береді дейді. Сол үшін рахмет. Новый коллекция. Новый коллекция. Мойын бәрін бүйтіп, орамал бәрін жоқтырын. Рахмет. Солай аяқтадық.